эле жазылып тур барлыгы кагаз. Дайынба бәрі? Иә. Жігіттер жақын отырмадық па? Бер қарай жақындаңыздар. Қайда барасың? Оператор істеп баратыр, қазір келіп. Құрметті қонақтар, жергілікті тұрғындар, әріптестер және бүгінгі қоғамдық тыңдауға қатысушылар. Қоғамдық тыңдауға қош келдіңіздер. Бүгін кезекті қоғамдық тыңдауда Арыстан кен орнының номері 603, 607, 608, 609, 611, 612, 613, 614, 615, 616 ұңғымаларды жайластыру және алаңдар мен жолдар салу жобасына қоршаған ортаны қорғау бөлімін түзету және табиғатты қорғау іс-шаралар жоспары талқылануға шығарылып отыр. Қоғамдық тыңдау Қазақстан Республикасының Экологиялық кодексінің 96 бабына және Қазақстан Республикасы экология, геология және табиғи ресурстар министрінің міндетін атқарушы 21 жылы 3 тамыздағы нөмірі 286 қоғамдық тыңдаулар өткізу қағидаларын бекіту туралы бұйрығына сәйкес өткізіліп отыр. Қоғамдық тыңдаудың төрағасы ретінде мен, Дәлеуова Салтанат Қолғанатқызы, Сайөтес ауылдық округінің бас маманы, қарсылық жоқ қой төрағасы ретінде. Хатшы КЖС Прожекті консультинг жауапкершілік шектеулі серіктестігінің өкілі Сақтау Самал Мақамбетқызының кандидатурасы ұсынылады. Олай болса, бір ауыздан сайланып, конференциялық байланыс арқылы Маңғыстау облысының табиғат ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасы, мемлекеттік мекемесі, экологиялық саясат және реттеу бөлімінің басшысы Базарбай Сабина Саламатқызы. Маңғыстау облысы бойынша экология департаментінің реттеу бөлімінің маманы Жайлығареева Париза. Аталған қоғамдық тыңдаулардың мақсаты Кенесары жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жоғарыда көрсетілген жобаларын талқылау. Ендігі кезекте қоғамдық тыңдаудың регламентін тоқтала кетсек, баяндама жасауға 10 минут, қосымша сөйлеймін деушілерге 3-5 минут беріледі. Осы регламентпен келіссеңіздер, қоғамдық тыңдаудың күн тәртібі регламенті бір ауызда бекітіледі. Ұсыныс сұрақтарыңыз болса, баяндамашын тыңдап болғаннан кейін талқылауға көшсек. Қайырлы күн, құрметті қоғамдық тыңдауға қатысушылар. Сіздер назарларыңызға Арыстан кен орнында 10 ұңғымаларды жайластыру және алаңдар жолдар салу жобасына қоршаған ортаны қорғау бөлімін түзету және табиғатты қорғау шаралары жоспары тақырыбында баяндама ұсынады. Келесі слайдымызда осы кен орны туралы жалпы мәліметтер айта кетсем, Кенесары серіктестігі қызметінің негізгі бағыттары Қазақстан Республикасы Маңғыстау облысының 33-16-д ішінара Е ішінара блогы шегінде Арыстан кен орнында көмірсутек шикізатын өндіру болып табылады. Арыстан кен орны Маңғыстау ауданында орналасқан, 300 шақырымда Маңғыстау облысының Ақтау қаласы орналасқан. Қазіргі уақытта Арыстан кен орнының келесі негізгі нысандары мен құрылыстар жұмыс істейді. Олар промысел аумағы, ұңғымалардан ГЗУ-1, ГЗУ-2, УПН, ЗУ-1, 2, 3, 4, 5 өлшеу қондырғыларына дейін түсу жерлері, топты өлшеу қондырғылары, мұнай дайындау қондырғысы, мұнайды тапсыру пункті, газды дайындау қондырғысы, газ генераторлық қондырғы және де өлшеу қондырғылары. Осы жоба бойынша Қазақстан Республикасының экологиялық кодексіне сәйкес, оның ішінде жоспарланған қызмет бойынша жобалау құжаттамасының құрамында қоршаған ортаны қорғау бөлімін әзірлеу кезінде қоршаған ортаға әсерді міндетті бағалауға жатпайтын көзделген қызмет үшін оңайлатылған тәртіп бойынша экологиялық бағалау жүргізілді. Жобада рұқсат етілген эмиссиялардың алдын ала нормативтері айқындалды, объектінің атмосфералық ауаға әсерін алдын ала бағалау жүргізілді, ластану көздерінен атмосфералық ауаға ластау заттардың шығарындыларын есептеу, объектінің санитариялық қорғау аймағының негіздемесі, жер бетіндегі концентрациялардың таралуын есептеу орындалды. Су тұтыну және су бұру жөніндегі деректер келтірілді. Жұмыстар жүргізу кезінде түсетін қалдықтар бойынша алдын ала нормативтер жүргізілді. Жер үсті және жер асты суларына, топыраққа, өсімдіктер мен жануарлар әлеміне әсерін алдын ала бағалау жүргізілді.
Осы жобаны түзету себебі құрылыс мерзімін барлық кезектер бойынша 2026 жылға ауыстырылған болатын. Одан бұрын ақпан айында осы жоба бойынша біз келген болатынбыз, және де департамент экологиядан рұқсат алынған болатын. Бірақ ол кезде 26-27 жылдарға бөлінген болатын жұмыстар. Осы түзетуді барлық жұмыстарды 26 жылға көшіріп жатыр. Келесі слайдымызда жоспарланған қызмет жобасындағы жұмыс көлемі бойынша бұл жұмыс жобасында жобалауға арналған тапсырмаға сәйкес ұңғымалар алаңдарын кірме жолдарын салу, сондай-ақ 10 өндіруші ұңғымаларды жайластыру көзделеді. Өндіру әдісі механикаландырылған ЭЦН және шөгіну қолдану арқылы жүргізілетін болады. Жобалауға арналған тапсырмаға сәйкес құрылыс 6 кезеңге бөлу көзделеді. Оған сәйкес жобада мынандай техникалық шешімдер көрсетіледі. Бірінші және екінші кезеңде ұңғымаларды алаңдары мен кірме жолдарын салу, үшінші, төртінші кезеңде ұңғымаларды ОЦН пайдалану арқылы жайластыру, бесінші, алтыншы кезеңде ұңғымаларды шөгіну көмегімен жайластыру болып табылады. Ұңғымалар мен кезектер бойынша барлық жұмыстар қатар орындалатын болады. Құрылыс кезеңі 2026 жылға жоспарланған болатын, яғни сәуірден бастап желтоқсанға дейін. Ұңғымалар бойынша құрылыс мерзімі номер 603-607 ұңғыма бойынша 9 ай көзделген, 608, 616, 609, 614, 612, 613 ұңғымалар бойынша 7 ай көзделген жұмыс бойынша, және де 611, 615 ұңғыма бойынша 6 ай мерзімді көзделген болатын. Келесі слайдымызда осы жоба бойынша, яғни ұңғымалар бойынша құрылыс мерзімі, атмосфералық ластаушы заттардың шығарындылары нормативтері, суды тұтыну және бұрғу көлемі, қалдықтарды жинақтау лимиттері көрсетілген. Номер 603-607 ұңғымалар бойынша және айтып кеткендей құрылыс мерзімі 9 айды құрайды. Оның ішінде атмосфераға ластаушы заттардың шығарындылары нормативтері 9,474 тонна жылына құрайтын болады. Ал суды тұтыну және су бұру көлемі 78,321 метр куб жылына құрайтын болады. Қалдықтарды жинақтау лимиті 3,375 тонна жылына құрайды. Ал 608, 616 және де 612, 613 ұңғымалар бойынша құрылыс мерзімі жаңа айтып кеткендей 7 айды құрайды. Атмосфера ластаушы заттардың шығарындылары нормативтері 7,064 тонна жылына құраса, су тұтыну және су бұру көлемі 103,724 метр куб жылына құрайтын болады. Қалдықтарды жинақтау лимиттері 10,818 тонна жылына құрайтын болады. Ал 609, 614 ұңғыма бойынша құрылыс мерзімі 7 айды құрайды. Атмосфераға ластаушы заттардың шығарындылары нормативтері 8,545 тонна жылына құраса, су тұтыну көлемі жаңағы 4 ұңғыма мен бірдей 103,724 метр куб жылына құрайтын болады. Яғни 103,724 метр куб жылына ол 6 ұңғымаға қарастырылған көлем. Ал қалдықтарды жинақтау лимиті бойынша 10,818 тонна жылына ол да жаңағы 6 ұңғыма бойынша қарастырылған көлем. Келесі ұңғымалар 611, 615 ұңғымалар бойынша құрылыс мерзімі 6 айды құрайды. Атмосфераға ластаушы заттардың шығарындылары нормативтері 6,991 тонна жылына құрайтын болады. Ал суды тұтыну және суды бұру көлемі 1,024 метр куб жылына құрайтын болады. Қалдықтарды жинақтау лимиті 3,3006 тонна жылына құрайтын болады. Ал пайдалану кезінде атмосфера ластаушы заттардың шығарындылары нормативтері 2,776 тонна жылына құрайтын болады. Қалдықтарды жинақтау лимиті пайдалану кезінде қарастырылмаған, себебі Арыстан кен орны ол уже действующий кен орын болған соң. Келесі слайдымызда атмосфераға шығарындыларды азайту жөніндегі іс-шараларға жұмыстарды өндіру технологиясын дәл сақталуын бақылау, барлық технологиялық параметрлер қатаң сақтау, жабдықтың герметикалығын тұрақты бақылауды жүзеге асыру, технологиялық процестің барысын тұрақты бақылауды жүзеге асыру, қызметкерлерді төтенше жағдайларға ден қоюға
үйрету, өртке қарсы қауіпсіздік нормаларының ережелерін сақтау, атмосфера ең аз шығарындылары бар заманауи жабдықты пайдалану, жабдықтың беріктігі мен герметикалығын қамтамасыз ету, технологиялық жабдықтарды жоспарлы алдын алу, жөндеулерін және профилактикасын уақытылы жүргізу, зиянды заттардың таралуын есептеу, талдау, санитарлық қорғау аймағының шекарасындағы барлық ингредиенттер бойынша жер бетіндегі концентрациялар атмосфералық ауа сапасының критерияларынан аспайтынын көрсетеді. Ал қоршаған ортаның қалдықтары мен ластануын болдырмау жөніндегі іс-шаралар бойынша кәсіпорында түзілетін өндіріс және тұтыну қалдықтарын арнайы бөлінген уақытша сақтау орындарында, яғни тығыз жабық контейнерлерде жинақтау, қауіпті физика-химиялық қасиеттері бар қалдықтар үшін кәсіпорын аумағында қалдықтардың қауіпсіз айналымын бақылау көзделген. Қоршаған ортаның қатты қалдықтармен ластануын болдырмау үшін Қазақстан Республикасында нормативтік талаптарға сәйкес іс-шаралар жоспарланған. Олар арнайы сыйымдылықтарда және арнайы жабдықталған алаңдарда ұлттылығы бойынша сұраптай отырып, өнеркәсіптік қалдықтарды түйіндеу және де жинау, жоспарланған іс-шаралардың орындалуын бақылау. Келесі слайдымызда осы жоба бойынша қоршаған ортаны қорғау жөніндегі іс-шаралар жоспары, табиғатты қорғау іс-шараларының жоспарына жұмыстарды жүргізу аумағында шаңды басу жөніндегі жұмыстар жүргізу, жер қойнауын жай күйінде мониторинг жүргізу, техникалық және ауыз су шығыны нормаларын сақталуын бақылау жүргізу және де өндіріс және тұтыну қалдықтарын одан әрі кәдеге жарату, қайта өңдеу үшін кен орнынан шығару кіргізіледі. Осы жоба бойынша мен баяндамам аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, егерде Сұрақ бар ма? бұл жоба айтып кеткендей алдымен ақпан айында келген болатынбыз. Жұмысқа адам алынып жатыр ма? Сұраныс бар, мамандыққа байланысты табылмайды бірақ. Кеше біздің балаларымыз. Қыздарда сұрақ бар ма екен? Департамент Мамандық бойынша сұрап отырмыз, ол мамандық бойынша жоқ. Фариза, Сабина. Сұрақ жоқ қой да? Фариза. Фариза. Сіздерде сұрақ жоқ қой да? Сұрақ жоқ болса жабық деп жариялаймыз. Қоғамдық тыңдауға келіп қатысқандарыңызға рахмет айтамыз. Сау болыңыздар.